Алматыда бюджетті үнемдеу есебінен қосымша жолдар салынып, жарық желілері жөнделетін болды. Бүгін жергілікті мәслихаттың кезектен тыс өткен сессиясында қала бюджеті қайта нақтыланды. Енді бюджет шығындарын үнемдеудің арқасында әлеуметтік қажеттіліктерге қосымша 9 миллиард теңге бөлінбек. Әсіресе бұл жолы мүмкіндігі шектеулі жандарға жағдай жасау көзделіп отыр. Оларды қолдау мақсатында 675 адамға тифлотехникалық, ал 871 адамға сурдотехникалық жабдықтар сатып алынады. Ал 1 миллион 400 мың теңге баспалдақпен көтергіш құралды сатып алуға жұмсалады. Нөмірі 2-ші интернаттағы тірек қимыл аппараты бұзылған мүгедек балаларға жағдай жасау үшін 1 миллион 800 мың теңге бөлінеді. Айта кетейік, биылғы жылы Алматы бюджеті шамамен 527 миллиард теңгені құрайды. Биылғы жылдың бірінші жарты жылдығында Алматы экономикасының барлық салаларында 103,8% өсім байқалады. Мысалы, бөлшек сауда 8,3%, өнеркәсіп 4,4%, құрылыс 4,7%-ға ұлғайды. Ал 5 айдың ішінде шетелдік инвестиция 25,1%-ді құрады. Мемлекеттік бюджетке салық түсімі 110,3%-ға өсті. Одан бөлек, қыркүйек айында Алатау ауданында 4, ал Наурызбай ауданында 1 балабақша ашылмақ. Жалпы үнемделген қаржыдан білім саласына 457 миллион теңге бөлу қарастырылған. Оған қоса 7 мектепке сейсмикалық қатайту жүргізіліп, оқушыларды оқулықтармен қамтуға 194 миллион теңге жұмсалады. Сондай ақ қаланың бірқатар аудандарында көше шамдары жөнделеді. Алатау ауданындағы Ақбұлақ, Алғабас, Қарасу, Көкқайнар, Олжан 2 ықшам аудандарында жол жөнделеді.